23-ші жерсе емес, теңсіздер жүйесін шешіңіз дейді. Берілген жазып алайық. X квадрат ал қосылған 6x қосылған 9 0 бүтін немесе 0-ден кіші. Екінші теңдеуіміз X квадрат қосылған 6x қосылған 8 0 бүтін немесе 0-ден кіші екен. Бірінші және екінші теңдеу деп шығарайық. Бірінші теңдеу жазып алайық. X квадрат қосылған 6x қосылған 9 0 бүтін немесе 0-ден кіші. Яғни X қосылған 3-тің квадраты 0-ге теңіз 0-ден кіші, x дегеніміз минус 3 шығады екен. Теңдік бар. Енді бірінші теңдеуіміз болды. Енді екінші теңдеуіміз бізде. X квадрат қосылған 6x қосылған 8 0-ге теңіз 0-ден кіші. Яғни x қосылған 2 мен x қосылған 4-ке жіктеледі екен. Сонда бұл жерден x тең минус 2, x тең минус 4 деген жауаптар шығады екен. Белгілейтін болсақ екі жауапты қараңыздар. Біріншісінде минус 3 екен. Екіншісінде минус 2 мен минус 4. Яғни минус 4-іміз мына жақта, минус 2-іміз мына жақта болады. Көріңіздер, мен сан үстінен белгілейтін боламыз. Минус 3-тен кіші мәнді беріп көрейік. Енді бірінші теңдеуден бастайық. Минус 3-тен кіші минус 4-ті беретін болсақ, орнына қойтын болсақ, минус 4 бәрі жұптар жоқ. Минус 4, 3-ті қоссақ, минус 1-дің квадраты 1. Оң сан шығады екен. Екінші жағынан 0-ді берсеңіздер, 0-ді берсек мына орнына, 3-тің квадраты 9 оң сан шығады екен. Онда бізде тек қана минус шыққан екен. Келесі, мына жақта 0 бар, екінші теңдеу. Мынау жерде 0-ді қойсақ 10, 10 сан шығады екен. 10 теріс 10. Минус аламыз 0-ден кішісін ал деген екен. Түсінді ма? Онда екеуінің қиылысқан жері x тең минус 3 деген жауап қана екен. Түсінді болды ма, балалар?